ислам ілім ғылымының ішінде белгілі бір пәнді, білімді үйрену барысында сол ілімге кіріспес бұрын мұқаддима, яғни сол ілімді бастан аяқ толық түсіну үшін ғалымдарымыз мына 10 түрлі мазмұнды меңгеруді айтады. Бұлар қайсылар? Мұхаммед ибн Али деген үлкен ғұлама кісі бұны өлең түрінде былай жеткізеді. Инна мабади'a kulli fannin 'ashara al-hadd wal-mawdu' thumma ath-thamara wa fadduhu wa nisfatun wal-wadi'u wal-ismu al-istimdad hukm ash-shari'u masailu wal-ba'du bil-ba'di iktafa wa man dara al-jami'a haza ash-sharafa. Әрбір пәннің бастамасында мына 10 түрлі нәрсені білу керек дейді. Оның біреуі әл-хадд. Хадд дегені сол ілімді басынан соңына дейін бір-екі ауыз сөзбен, ең көп болғанда бір жол сөзбен түсіндіріп беруді хадд дейді. Араб тілінде бұны тариф деп айтады. Яғни сол ілімнің атауы қандай болу керек? Тәжвид іліміне келетін болсақ, әт-тахсин. Бұның фил-лұға, лұғаттағы атауы көркемдеу, тахсин. Әсемдеу деген болса, истилахтағысы мынау жазылып тұрғаны. Бұны хадд деп айтады. Истилахта осы жазылып тұрғанда хадд дейді. Екіншісі сол ілімнің маудуы. Маудуh деген қазақша айтқанда мазмұны, қамтитын мазмұны. Мынау дүниелерді қамтиды деген сияқты. Әл-хадду вал-мауду'у сумма ас-самара. Сол ілімнің хадды. Хадды дегені сол ілімді бастан аяқ бір ауыз сөзбен. Мысалы, тәжвид деген не дегенде? Тахсин, көркемдеу дедік. Бір ауыз сөзбен айттық. Немесе бір сатыр сөзбен, бір жол сөзбен түсіндіруді айтады. Сол ілімді бастан аяғына дейін оқитын адамға, немесе сол ілімді үйренгісі келіп жатқан адамға сіз таныстырған кезде бір-екі ауыз сөзбен қалай жеткізесіз дегенде, тәжвид ілімін фил истилах уа илмун ю'рaf бихин нутқу сахиха деп ары қарай айтып жатыр. Бұл міне осының хадды, тәжвид ілімінің хадды, тарифі, таныстырылымы былайша айтқанда. Бұны хадд дейді. Әл-маудуъ. Екіншісіне дейді маудуъ. Маудуъ міне жерге жаздық. Маудуъ тәжвид. Тәжвидтің мазмұны. Әл-фазул Құраниял карима. Құран қасиетті Құран кәрімнің лафыздары, сөздері бұл осы тәжвидтің негізгі қамтитын мазмұны. Сумма ас-самара жемісі дейді. Одан кейін вафаддуху ол ілімнің фазилеті, артықшылығы. Одан соң ол ілімді кім ғылым ретінде алып шықты, кім қалыптастырды, авторы кім былайша айтқанда сол ілімнің. Сол мәселе және мәсәилу. Мысалы, бұл мәсәил көбінде фиқ кітаптарында айтылатын сөз. Усул фиқтың, қауаид фиқияның, немесе фиқ ілімінің өзіне байланысты мәселелер, фиқтың мәселелері болады. Міне осы мәселесі, қамтитын мәселесі қандай бұның? Қозғайтын. Одан соң ниспатун, ниспас. Яғни бұл білім басқа ғылымдар ішінде қайсы іліммен етене байланысты. Осыны ниспасы дейді. Міне осындай 10 түрлі дүниені қамтиды кез келген исламдағы белгілі бір пән. Біз енді тәжвид ілімінде біріншісі жаңағы хад, яғни тарифімен бастамақшымыз. Бұл жерде енді тақта сәл кішілеу болғандықтан біз маудуъ пен тәжвид деген тарифті ғана жазып отырмыз мына жерде. Тәжвид деген не? Әт-тахсин, көркемдеу, әсемдеу. Фил истилах, истилахтағы мағынасы не? Хуа илмун ю'рафу бихи нутқу сахиху лил хуруфил арабия. Араб әріптерінің дұрыс дыбысталуын білінетін, немесе дұрыс дыбысталуын үйрететін ғылым. Дұрыс дыбысталуы онымен танылатын ғылым дейікші енді. وذلك بمعرفة مخارجها وصفات الذات والعرضية وما ينشأ عنها من أحكام. Сол әріптердің махражын білу, сифат затиясы мен сифат арадиясын білу осы іліммен байланысты. Сифат затия, сифат арадия деген әріптердің өзінің болмысында бар сифаттар, мынау арадия деген кейіннен пайда болған сипаттар, харекелердің өзгеруімен пайда болған сипаттарды айтады арадия деп. وما ينشأ عنها من أحكام. Және үкімдерден өзгелерде осы тәжвид ілімі арқылы туындап жатса, осы ілімді тәжвид деп айтады.
Енді бір екінші әссәни дегенім екінші тарифі мұның. Екінші түсіндірмесі. Мәшһүр осы екеуі ғой енді. Иътау кулли харфин хаққаху ва мустахаққаху мин махраджин ва сифатин ва ғуннатин ва маддин ва тарқиқин ва тафхимин ва ғайри залика мин ахкам тажвид. Тажвид ілімі деген не дегенде? Иътау кулли харфин хаққаху, әрбір әріптің хаққысын беру, ва мустахаққаху және мустахаққасын беру. Бұны қазір айтайын. Мен махраждан және сифаттан, ғуннадан, мәддин болған, тарқиқ тафхим, жуан жіңішке оқылу, және уағайри залика мен ахками тажвид. Тажвидтің үкімдерінен басқалары да осыған қамтылады. Әрбір әріптің хаққысын беру деген, хаққысы деген зат лазима. Яғни оның әріптің затында болған, міндетті болған әріптің махражық және сипаттық белгілері. Мысалы, син әрпі. Син әрпі ол сипаты ысқырылып шығатын әріп. Син әрпінің. Сықырғы әріптері дейді. Ол сол әріптің хаққысы да. Мустахаққаху деген ол, міне жерде де айттық қой мынау. Сифати әл-арадия деп. Осыны айтып жатыр да бұл жерде. Осыны екеуі бір сөз. Мустахаққа деген бұл әріптердің аради сифаты. Яғни ра әрпі. Ра әрпі тәфхим, яғни жуан оқылатын әріп болғанмен, оның кейде харекелерінің өзгеруіне байланысты, немесе сөздегі келген орнына, бас аяғындағы әріптерге байланысты, оның сипаты өзгеріп тұрады. Кейде жуан оқылады, кейде жіңішке оқылады. Бұл аради сифат болады да. Мустахаққаху деген осыны айтып жатыр. Мен махраджин сифатын деген осы сөзбен байланысты. Ғунна және мәд, тафхим, тархим бұлар түсінікті. Міне осы екі тариф тәжвидтің ең мәшһүр тарифтерінен болып есептеледі. Ал маудуына келсек, жаңағы бәйтте өлең жолдарында айтқандай, екіншісіне деді, әл-хадду, біріншісі хад, тарифті айттық. Одан кейін әл-мауду, мазмұны не? Маудуъ тәжвид, әл-алфазул құранияtul карима. Құран кәрімнің, қасиетті Құран кәрімнің лафыздары. Яғни тәжвидтің негізгі қамтитын мазмұны Құранның лафыздарына жұмыс жасайды. Басқа нәрсеге емес. Ол жаңағы фиқбен, немесе усул фиқбен, усул хадис, басқа нелермен көп байланысы жоқ. Жалпы байланысы жоқ олармен көп емес. Тек қана Құранның лафыздарымен, Құранның дыбысталуымен ғана байланысты. Жаңағы бәйтте иннама бадиа кулли фаннин ашар. Әрбір фәннің 10 түрлі қамтитын мазмұны немесе кіріспесі бар. Кіріспесінде үйренуге тиісті атаулар бар дейікші енді. Сонда әл-хадду деді, тарифін айтты, вәл-мауду, тәжвидтің маудуын айттық жаңа, әл-фаз, әл-құрания, әл-карима. Құран кәрімнің лафыздары дедік. Одан кейін сәміра тут. Әс-сәміра деді. Сәмірасы не? Сәміраты тәжвид. Тәжвидтің сәмірасы. Жемісі не бұны? Енді әр нәрсенің өзін адам баласы бір жемісін көру үшін үйренеді, оқиды дегендей. Ілімге байланысты айтсақ. Бұл саулун нисан анил хата фи калиматил Құранил карим. Құран кәрімдегі қателіктен тілді сақтау. Сәмірасы сол. Көретін жемісің сол. Тәжвид ілімін жақсы үйренген адам Құранда қатесіз дұрыс оқиды. Құранда қатесіз дұрыс оқу, ол біріншіден Алланың құзырында дәрежесін арттырады адамның, Құран кәрімге деген махаббатын оятады, және қызығушылығын арттырады, және Құран кәрімді қатесіз оқу арқылы дүние ақыреттік сауабы артады. Фаддуху ва нисбатун вал вадиғу деді бәйтте. Фазилеті, артықшылығы не? Әнна тәжвид, немесе әннаху тәжвид, айтып жатыр әннаху деген дамир. Ашрафул улуми ва афдалуха. Бұл ілімдердің ішінде ең шарапаттысы. Біз алдыңғы сөзімізде, бұдан бұрынғы сабағымызда айттық. Ілімдердің ішіндегі ең шарапаттысы, ең кемелдісі. Алланың құзырында үйренген сайын адамға сауап жазылатын ілім. Не үшін? Өйткені бұл ілім Құран кәрімге, кәламуллаға қызмет жасайды. Сондықтан дәрежесі, мәртебесі жоғары. Мына жерде міне соны айтып жатыр фазилет. Ілімдердің ең шарапаттысы, ең абзалы. Әл-вадиъ. Бұл ілімді ғылым ретінде ортаға қоюшы, осы ілімнің пайда болуына ең алғаш үлес қосушы кім дегенде? Вадааху аимматул қираа. Қираат имамдары бұл ілімді ортаға алып шыққан. Ғаятуху
Енді ілімді үйренгендегі адамның мақсаты не? Бұл ілім арқылы. Әл-фаузу би саадеті дарайни. Екі дүниенің бақытына қол жеткізу. Дүние ақырет. Дүниеде Құран кәрімді дұрыс оқып, Құран кәрімге қызмет жасау арқылы бір бақытқа қол жеткізсе, екіншісі ақыретте осы Құран кәрім арқылы Алланың алдындағы дәрежесін көтеру. Бұл екеуі де бақыт, дүние ақыреттік бақыт. Фаидатуху, пайдасы не? Әл-фаузу би саадеті дарайни. Бұл да екеуі бірдей. Пайдасы да сол. Өйткені оқып ең соңында алатын пайдамыз сол ғой. Яғни екі дүниенің бақытына қол жеткізу. Енді маңызды бір нәрсе хүкімі тәжвид. Тәжвидтің хүкімі не? Шар'ан, немесе кейбір кітаптарда бұны истилахан деп айтады. Мысалы, біз оқығалы отырған сабағымызда Мәтну Тухфат ал-Атфалда имам Джамзури рахматулла алейх уаджибун лил фадл деп келетін жер бар. Яғни осы ілімді үйренушілерді ол кісі фадл деп атаған. Талиптерді фадил. Өйткені бұл ілімнің өзі фазилетті, шарафатты ілім. Оны алушы, оны ізденіп оқушының өзі бір жақсы адам деген сөзді қысқасы. Сол жақсылар үшін уаджиб деп айтады. Бірақ сол уаджибті ұстаздарымыз түсіндірген кезде уаджиб истилахи лейсе шар'иян деген. Истилахи, истилахтағы. Яғни осы ілімге байланысты ғана уаджиб. Шариғи уаджиб емес. Ал кейбір имамдар шар'ан деп келген. Шар'ан уаджиб. Бұл жерде де шар'ан дегенде сіздер истилахан деп түсінсеңіздер де болады. Шар'ан, енді мына сөзден де біраз түсінуге болады. Әл-илму бихи фарду кифая. Яғни бұл ілімді үйрену, білу фарз кифая. Бір мұсылман жақсылап үйренсе, келесі мұсылманның мойнынан түседі деген сөз ғой. Бұл тұрғыдан бұл уаджиб деуге де келеді, истилахан уаджиб деген. Бірақ осыны мынау қағидаттарын терең меңгеріп жаттамай-ақ, бірақ күнделікті оқып атқан Құран кәріміңізде, намазда болсын, басқа уақытта болсын, Құран кәрімде дұрыс оқып, практикаңызда қолдана білуіңіз, яғни амал жасау фард айын. Аля күлли муслим ва муслима, әрбір мұсылман ерге де, әйелге де фарз айын. Көрдіңіз бе? Осы термин енді истилахан деп айтуға болады да, истилахан деп айтуға болады. Тәжвид ілімін үйренуде аса көңіл бөлетін бір нәрсе лахан деген нәрсе, лахан. Яғни тәжвид ілімін үйренсек не болады, үйренбесек не болады деген сұрақтың жауабына осы сөз жауап болады деп ойлаймыз. Лахан деген не? Лахан әл-мейлу анис сауаб. Туралықтан тайқып кету, немесе туралықтан ауытқу деген мағынаны білдіреді. Қандай туралықтан ауытқиды? Бұл жаңа айтқанымыздай тәжвид ілімі Құран кәрімге байланысты болғандықтан Құран оқушының Құран оқу барысындағы қателіктері. Бұл жерде лахан екіге бөлінеді. Яғни туралықтан тайқу дедік қой. Бұл екіге бөлінеді. Яғни қасимила қисмайн, екі қысым, екі бөлімнен тұрады. Лахан жали, лахан хафи деп. Ал-лахану жалию, ал-лахану хафию. Лахан жали дегенде хуа хатаун я'риду лил-лафзи файхиллу бил-ма'на ау ил-и'раб. Ау ил-и'раб. Бұл лафызда, яғни сөзде, әріптерді дыбыстау кезінде болатын қателік, туындайтын қателік. Құран оқып отырған адам, немесе Құранды енді үйренушінің өзінде де көп кездеседі, ашық түрде қателік жіберу. Харекеттерді ауыстырып оқып қою, немесе әріптерді бір әріптің орнына бір әріпті дыбыстау. Қазір оны түсіндіреміз. Осындай жағдайлар. Бұл лахан жали деген ашық қателік. Кез келген тәжвид ілімін білетін адам болсын, немесе Құран кәрімді жалпы бетіне қарап оқи алатын адамдардың өзі, Құран тыңдап жүрген адамдардың өзі, ана адамның қате оқып жатқанын біліп қоятындай деңгейде қателік. Ол қандай жағдай? Мысалы, харекелердің ауысуымен болады, міне, и'раб деп отыр. И'рабтың ауысуымен болатын қателік, және мағынаға өзгеріс әкелетін қателік. Мысалы, Фатиха сүресінде ән'амта деп оқимыз, иә? Ән'амта алейхим. Осыны ән'амта деген Алла тағалам сен нығмет қылған деген сөз. Сен нығмет берген деген мағынада. Соны ән'амту деп даммамен оқитын болса, мен нығмет қып берген. Менің берген нығметім деген мағынада болады да. Қателік. Яғни Алла сақтасын,
Құдай тағаланың орнына өзіңді қойып сөйлеп жатқандай боласың да бұл жерде. Үлкен қателік. Бұл күнәға апаратын қателік. Оқушы күнәкар болатын қателік. Сондықтан бұған тыйым салынады бұндай қателікке. Мысалы, Құран кәрімде факассарахум сөзімен факассарахум сөзі. Факассарахум деген оларды көбейтті деген мағынада. Көбейту, кассара, таксир мағынасында. Факассарахум деген таксир, сындыру деген мағына. Оларды сындыру. Сонда мына жерде сәмен син. Екеуі де с әрпі. Қазақша айтқанда екеуі де с. Бірақ мынау сақау сә деп айтылады да, мынау біздегі с сияқты, син деп айтылады. Егер қазақша әріптермен оқитын адам болса, осылардан қателік жібереді да, көрдіңіз ба? Кассарахум сөзін кассарахум деп оқиды. Мағына бұзылады екеуінен. Мысалы, қысқа сүрелердің ішінде қандайын айтайық? Құрайш сүресін айтайық. Құрайшта рихла ташшитаи уассайф деген сатпен келеді. Ол арабтардың қыста және жазда рихла жасайтыны, көшетіндігі, сосын кейін сауда керуендерін жүргізетіндігі туралы сөз болып жатыр бұл аятта. Сонда уассайф деген сатпен айтылады. Жаз деген мағынаны білдіреді. Жаз, қыс және жаз. Шита деген қыс, сайф деген жаз. Осы сайфтың орнына синмен қолдансақ, мына синмен қолдансақ, мысалы, сайф деп оқитын болса, ол қылыш деген мағынаны білдіреді. Мағына үлкен өзгерісіге. Аса деген сөз бар. Аса күнәкар болу. Сосын аса раббухум деген сөз бар. Аса раббука немесе. Аса раббука. Сенің раббың мүмкін. Деген мағынада аса деген мүмкін деген мағынаны білдіреді. Ал аса деп оны сатпен оқитын болса, ол күнәкар деген мағынаны білдіреді. Алла сақтасын. Қандай былайша айтқанда өрескел үлкен қателіктерге жол ашады да лахан жали. Ал тәжвид осы лахан жалиден тоқтатады адамды. Бұған тыйым салады, қарасаңыз. Екіншісі лахан хафи. Жасырын болатын лахан. Неге хафи деп айтып тұр? Жасырын деп, құпия деп айтып тұр. Себебі бұл қателікті тек әхлі фән, әхлі тәжвид, яғни осы тәжвид оқыған адамдар, тәжвидті терең меңгерген адамдар білетін қателік. Былайға кез келген адам біле бермейді. Хуа хатаун яриду лил лафз, немесе алал алфаз. Бұл да осы лафыздарда сөздерге байланысты болатын қателіктер, әріптерге, харекеттердің бәрін лафыз дейміз ғой. Сода болатын қателіктер. Мысалы, катаркел ғунна. Мен тарифті қысқартып жаздым. Катаркел ғунна. Ғуннаны тәрк етіп қою мысалы. Анфусикум деген сөзі мысалы. Анфусикум деп қана оқыса мысалы. Инна деген мысалы. Уамимма деген ғунналарды тастасақ не болады деген мағана. Бұл жерде мағана бұзылмайды, бірақ тәжвидтің ережелеріне қайшы ол қателіктер. Қасырул мәд, мысалы, мәдті қысқарту. Улаика деп, мысалы, 4 әлиф мектар немесе 6 әлиф мектар созылатын мәттерді қысқарт жіберсек не болады? Әрине, бұл да лахан хафи. Бұл жерде бұл қателік макрукқа жатады. Мынау харамға жатады негізі. Тыйым салынған да, харам деген сөз, тыйым салынған деген сөз. Тыйым салынған. Лахан жалидің үкімі харамға жатады. Мынаның үкімі макрук. Бірақ макрук болғанда да әнді әхлі тәжвид. Тәжвид иелері, тәжвид оқыған адамдар, білетін адамдар біле тұра қателік жіберсе макрук болады. Ал былайғы тәжвид білмейтін адам, Құранды әзер оқып жүрген адамдар бұндай қателік жіберсе, ол макрук болып саналмайды. Екеуінің айырмашылығы міне осында. Бірақ осы екі қателіктен жалпы сақтану үшін және бұл қателіктерді Құран оқу барысында ешқандай осындай қателіктерге бармау үшін тәжвид ілімін үйрену, осы Құран кәрімге қызығатын, Құран кәрімді мәнерлеп оқығысы келетін, немесе Құран кәрім аясында қызмет еткісі келетін әрбір адамға жаңа айтқанымыздай шар'ан, фарз, айн. Имам Джамзури рахматуллахи алейхтің сөзімен айтатын болсақ, истилахан уажиб болып есептеледі ол адамдар үшін. Яғни тәжвид ілімін жаңағыдай үйрену. Ал басқа бір имамдардың көзқарасы бойынша шар'ан, фарз, кифая. Яғни бір адам үйренсе, екінші бір адамдарға үйрету міндетті болып саналады, бірақ барлық адамға осы ілімдерді үйрену міндетті емес. Дегенмен амал жасау, осындай мәселелерді амал жасау
тәжвидтің қағидаттарына. Бұл әрине фарз айын болып саналады. Бұл енді екінші сабағымыздағы тәжвид іліміне кіріспе ретінде айтатын неміз. Алла қаласа, келесі сабақтарымызда енді осы тәжвид ілімін бізге тереңдетіп және түсінікті қылып жеткізетін танымал тәжвид мәтіндерінің бірі, өлең түрінде жазылған мәтіннің бірі, сіздерге алдыңғы лекциямызда айтқанымыздай, мәтіні Тухфатул Атфал имам Жаумзуридің машһүр осы мәтінін иншалла түсіндіреміз.